Мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасы аясындағы сыры мен сыны бөлек сыр аналары атты форум Арал ауданында жалғасын тапты. Тағылымды шарада отбасы құндылығын сақтау, бала тәрбиесі, аналардың қоғамдағы рөлі туралы сөз қозғалып, ұсыныс пікірлер айтылды. Ұлттық салт дәстүр көрініс тауып, көпшілік назарына қолөнер бұйымдарының көрмесі ұсынылды. Сүндеттеу мұсылмандықтың алғашқы қадамы, сондықтан қазақ халқы бұл дәстүрді сән салтанатымен атап өтеді. Шара барысында білім саласының ардагері Аманжол Жолмағанбетов атқа мініп, азамат болған Шадияр немересіне сүндет қамшысын ұстатып батасын берді. Елдің, жердің азаматы бол, абыройын асқақтай берсін. Егер де батырлығын байқалса, Алла Тағала саған жар болсын, дәулетің судай тассын. Өмірімде ешқандай жамандық болмасын. Сүндет тойда ауыл жастары жырдан шашу шашса, 76 жастағы Ботагөз әже тойға шашу биін билеп көпшіліктің қошеметіне бөленді. Қаймағы бұзылмаған қазақ өңірде сондай-ақ келін түсіріп бидашар рәсім өткізілді. Қазан көтеріліп, қазақтың ұлттық тағамдары әзірленді. Ал қолөнер шеберлері өздерін жасаған бұйымдарын келушілер назарына ұсынды. Қазір бүкіл терімнің түрлерін тоқып, сонымен алаша, басқұр, бау бәрін тоқып, осы Қазақстанда түрлі шараларға қатысып жүрміз. Мына терімнің түрлерін тоқығандықтан жаңағы қызығушылар өте көп, шетелдіктер де қызығып жатыр. Жақында осы көктемде Ресейдегі көрмеге қатысып келдім Екатеринбург қаласында. Керемет, ол жақтағы да біздің қандастарымыз, Орта Азияның халықтары бәрі таңырқап қуанып. Сонымен өзіміздің облыс көлемінде де осы бекзат өнерді дәріптеп жүрген жайым бар. Сыры мен сыны бөлек сыр аналары атты форумға аудан әкімі Серік Сермағанбетов қатысып, нәзік жандардың қоғамдағы рөлі туралы сөз қозғады. Бүгінгі қоғамның темір қазығына айналған отбасы институтының маңыздылығын, үлгілі отбасылардың тәжірибесін өнеге етуде елеулі еңбектеріңіз ел назарында. Мұнда игілікті істеріңіз ұлт бірлігін сақтау мен ұлтты ұйыстыру жолында маңызды рөл атқаратыны сөзсіз. Осы форум аясында кезекті отырыстың ауданымызда өткізіліп жатқанына алғысымды білдіремін. Отбасы құндылығын дәріптеп, бала тәрбиесіне көңіл бөлу бүгінгі күндегі ең өзекті мәселенің бірі. Себебі соңғы кездері елімізде жас жанұялар арасында ажырасу дерегі көбейген. Форумның мақсаты осындай келеңсіз жағдайлардың алдын алып, отбасы ұғымын, қадір-қасиетін ұрпақ санасына сіңіру. Ардақты аналар, сіздер сияқты әдептен аспаған, тірліктен қашпаған, өрісті кеңейтіп жүрген белсенді аналармен бүгінгі форумда бас қосқанымызға қуаныштымын. Біздің облыста да аналар кеңестері қоғамдық саяси өмірде өз орнын белгілеп, отбасы мәртебесін биіктетуге, ұрпақ тәрбиесіне ерекше мән беруге, елдегі бірлік пен келісімді көзінің қарашығындай сақтауға өз үлесін қосып келеді. Форумда ана мен бала денсаулығын сақтау, отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алу, қыз-келіншектер арасында кәсіпкерлікті дамыту, құқықтық сауаттылығын арттыру мәселелері бойынша сала мамандары баяндама жасады. Шарада сондай-ақ түрлі салада жемісті еңбек етіп жүрген нәзік жандарға арнайы номинация табысталды. Осы кәсіпкер келуімнің басты мақсаты мемлекеттің қолдауында өз кәсібімді ашып, халыққа тез тамақтандыру орнын ашып, қазіргі кезде жұмыс жасап жатырмын. Жұмыс жасауыма уже 3 жылдай болып қалды. Осындай ауданымызда өтіп жатқан аудан әкімімен қатысуын өтіп жатқан осындай шараға шақырылдым. Бүгін аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталып қуанып отырмын. Бүгінде облыста 48 мыңнан астам көпбалалы ана болса, олардың 17 мыңға жуығы алтын және күміс алқа иегері. Солардың бірі Айнұр Шоқпарова. 8 құрсақ көтерген батыр ана аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Аналарды елеп, пилап, марапат беріп, номинациямен марапаттап жатқандарына алғысым шексіз. Осындай форумдар әрдайым алда уақытта биік белестерден көріне берсін. Үлкенім жасы 18-де, кішкентайымның жасы 3-те. 8 баласын анасымын. Жас келіндерге айтарым, бала күнде ешқасында қашпаңыздар деймін. Бала өзі жаңағы құдай етеді ғой, себебін тегізеді ғой, септігін тегізеді, көмегін береді, денсаулықтарыңыз ондай құтыларын етеді деп ойламаңыздар. Тағылым мол танымдық жиында көпті көрген кейуаналар өмірлік тәжірибесімен бөлісіп, жастарға ақыл кеңесін айтты. Аналар шыны керек риза болды. Аралдықтар өте мықты аналар. Мықты екенін айтайын, жақсысын асырады, жаманын жасырады. Арал теңізі қайтса да көңілдері
жүректері көздерінде. Тағдырға мойымай шырап, бала шағасын асырап бағып, сөйтіп жатыр. Құдайға тәубе. Тек менің тілейтінім ел тыныш болсын. Мына Арал ауданында форум осында бірінші рет болып жатыр. Осы қоғамға әйел жолдастарды, мүгедектерді шақырып, осындай жиналыс жасап, марапаттап, сый құрмет көрсетіп отырған аудан әкіміне, осы салада қызмет істеп жүрген бүткіл қызметкерлерге рахметімізді айтамыз. Шара жергілікті өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен қорытындыланды. Форумға жиналған аналар Арал вальс әнін айтып, көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Әкімдер Жолтаев, Шыңғыс Жұмаханов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.